Где коробка? А? Ты коробку есть? Не, форма. А, ты оттуда вышел? Я вот думаю, что еще, еще, что-то не могу найти. Күшіктер. Не, он упал ко мне. Да, помог. Ал ver al. Ha братик. Алмайсың ба? Ал. Бірін жаса ал. Дәу қоян екен да. Қыздар өте қыса береді. На ровном месте. Да, на Какой? Мынау мынау белый қояндар. Вот этот? А, Здесь? дәу қоян екен. Ана маленький қояндар қаншадан? Белый. Побольше 3000. 3000? Это тоже фландер 10 тысяч. Бөдене. Бұрында 500 теңге тауықтар. Қазір уже 5000-нан болып тұр ғой бағасы сонда да. Что там? Мына қораз қанша қораз? Үлкен қораздар. 15 мың. Не деген қораз мынау? Изабелла Брама. Үлкен қораз екен, е? Мына жерде мысықтар да сатылады екен. Мысықтар. Тысяча, две, три тут. Мыңнан, 2000-нан, 3000-нан екен ақ кептерлер. Мынау не? Бөдене ма? Как он называется? Перепелка. Перепелка. Бөдене, да? Я. Бөдене. Перепелка орысшасы ғой анау. Қазақшасы бөдене. Бөдене. Мысық. Бағасы 400 теңге тұрады екен мына мысықтың. Ана жақта күшіктер мана 100 теңгеден болып еді. Үйрек. Үйрек мынау. Фото нельзя, 500 тенге фото. Индюк дейді мына бірінші рет көруім. Айттым ғой, мынада жоқ емес зат жоқ, бәрі бар.